Армысыздар, эфирде апта сайын құқық бұзушылықтар туралы дәлме дәл ақпарат беретін телепатруль хабары алдымен аңдатпа. Әуежай тұрағында көлік пен дрейф жасаған жүргізуші жауапқа тартылды. Атырау облысында туған бауларын сатқан 32 жастағы әйел анықталды. Жеңілдікпен массаж жасаймын. Жұртшылықты сан соқтырған астаналық азаматша. Жүк көлігінің бөлшектерін ұрлаған қылмыскерлер ұсталды. Атырауда көлікпен дрейф жасаған көлік жүргізушілері жауапқа тартылды. Жедел басқару орталығының қызметкерлері бейнебақылау камерасы арқылы әуежай тұрағында белгісіз екі ер азаматтардың шылым шегіп, қоқыс қалдығын белгіленбеген жерге лақтырғанын байқап, патрульдік полиция қызметкерлеріне бағыттама берген. Аталған аумаққа полиция қызметкерлері келгенше, ВАЗ автокөлігі түрлі қозғалыс жасап, дрейф элементтерін орындаған. Тексеру барысында аталған автокөліктің жүргізушісі мас күйде көлік тізгіндегені анықталып, полиция қызметкерлеріне қарсылық көрсеткен. Жасаған құқық бұзушылық әрекеті үшін бірнеше хаттама толтырылып, Атырау қаласы полиция басқармасына жеткізілді. Одан бөлек, осы секілді көлікпен дрейф жасауды қайталаған үш автокөлік иелері анықталып ұсталды. Мәселен, Volkswagen VMB Toyota маркалы автокөлігі бір орында айналып, дрейф элементтерін жасағаны белгілі болды. Патрульдік полиция қызметкерлері аталған автокөліктерді тоқтатып, жүргізушілеріне хаттама толтырылды. Султан Бейбарыс даңғылы Тұлпар мультик ауданы тұсында маркасы Мерседес көлік құралы метеорологиялық жағдайды ескермей реттелмеген жаяу жүргіншілер өтпесен өтіп келе жатқан 2004 жылғы жаяу жүргіншіні қағып құлатқан. Соққы екпінмен жолды бөліп тұрған темір қоршауға және жаяу жүргіншілер жол белгісіне соқтығысқан. Қазіргі уақытта тиісті құжаттар жинақталуда. Жол қозғалысы ережелерін бұзған 6 мас жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Атап айтқанда Молдағалиев көшесі тұсында маркасы Chevrolet Nexia автокөлігін тоқтатып, тексеру барысында 1989 жылғы жүргізуші автокөлікті мас күйде басқарғаны белгілі болды. Кінәліге қатысты құжаттар жинақталып, мамандандырылған әкімшілік сотқа жолданды. Көлігі айып тұрағына қойылды. Жүк көлігінің бөлшектерін ұрлаған қылмыскерлер ұсталды. Мақат аудандық полиция бөлімінен Атырау облысы полиция департаменті жанындағы патрульдік полиция ротасының қызметкерлеріне Ақтөбе-Астрахан тас жолының 495 шақырым тұсында ауа райының қолайсыздығынан жолдан шығып кеткен жүк көлігінің қасында бейтаныс адамдардың жүргені туралы хабарлама келіп түскен. Тексеру барысында жүк көлігінің бөлшектерін қолды қылған ВАЗ маркалы автокөлігін тізгіндеген үш ер азамат ұсталды. Күдікті тұлғалардан жүк көлігінің арнайы құралдары мен кілті тәркіленіп, ВАЗ маркалы автокөлік салонынан жүк көліктің бөлшектері анықталды. Қазіргі уақытта тұлғалар Мақат аудандық полиция бөліміне жеткізілді. Атырау қаласы Көктем мөлтек ауданында екі қоғамдық автокөліктердің қатысуымен жол көлік оқиғасы орын алды. Оқиға салдарынан 1962 жылғы жүргізуші екінші дәрежелі жолдан басты жолда келе жатқан екінші қоғамдық автокөлікке соқтығысқан. Қазіргі таңда аталған факты бойынша тиісті құжаттар жинақталуда. Атырау облысында туған балаларын сатқан 32 жастағы әйел ұсталды. Бір және екі жастағы сәбиін саудаға салған безбергені тіпті сатып алушыларды өзі іздеп тапқан. Алайда балаларды қаншаға саудалағаны белгісіз. Ол Батыс Қазақстан облысының тұрғыны болып шықты. Келіншектің бұрын соңды баласын сату мүмкін деген мәлімет бар. Қазір күдіктінің үстінен кәмелетке толмағандар саудасы бойынша іс қозғалды. Индерлік полицейлер киік аулағандарды ұстады. Атырау облысы аумағында өткен қыстақ жедел алдын алу іс-шарасы кезінде Индер ауданы полиция бөлімінің жергілікті полиция қызмет бөлімшесінің қызметкерлері Индербор кентіне кіреберіс тас жолда ВАЗ автокөлігін тоқтатып, тексеру кезінде көлік ішінде киік пен қару барын анықтап, жедел тергеу тобын шақырған. Жедел тергеу тобы 4 дана киік мүйізі мен бұтарланған киік еттері, бір дана аңшы қаруын тәркілеген. Аталған факт бойынша 1974 жылғы 1972 жылғы күдіктілерге қатысты қылмыстық іс қозғалды.
Инстаграм әлеуметтік желісінде Лепка Тела кизет парақшасын ашып, өзін әсем деп таныстырған алаяқ атыраулық 1994 жылғы тұрғынына жеңілдікпен емдік массаж жасалатынын айтып, 45 мың теңгесін банк есепшотына аударып алған. 1988 жылғы күдікті Астана қаласында Атырау облысының кибер қылмысқа қарсы күрес қызметкерлерінің антифрау жедел профилактикалық іс-шарасын жүргізу барысында анықталып ұсталды. Жеңілдікпен емдік массаж ұсынған алаяқтың әзірге тағы да осындай үш қылмысқа қатысы бары анықталды. Қазіргі таңда аталған факті бойынша 1988 жылы туған күдіктіге қатысты алаяқты фактісімен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190 бабының 2 бөлігі 4 тармағымен сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Өзге ақпарат қылмыстық процестік кодекстің 201 бабына сәйкес жариялануға жатпайды. Қызылқоғалық полицейлер 23 бас қойырлаған қылмыстық топтың ізін суытпай ұстады. Қызылқоға ауданының 1984 жылғы және Мақат ауданының 1986 жылғы тұрғындары өзара сөз байласып, өзгенің қорасындағы 23 бас қойын ұрлаған. Қылмыстық топ ұрлаған қойларын бос тұрған қыстаққа жасырып, кейін 1986 жылғы күдіктіге тиесілі ВАЗ автокөлігімен ұрлаған қойларын өздерінің қорасына тасыған. Жәбірленуші полицияға арыз түсіргеннен бастап жедел іздестіру шараларын бастаған. Қызылқоға аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері күдіктілердің ізін суытпай анықтап ұстады. Қазіргі таңда екі күдіктіде Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодексінің 128 бабына сәйкес уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Атырау облысы аумағында қалың қар жауып, жол қозғалысында туындаған келеңсіздіктер кезінде суықта далада қалған көлік жүргізушілеріне Атырау облысы полиция департаменті жанындағы патрульдік полиция ротасының қызметкерлері көмек қолын созуда. 7 ақпан күні көлігі істен шыққан 6 көлікке көмек көрсетіліп, жүргізушілері өз алғыстарын білдірді. Арасында Түркия және Өзбекстан елінен бағыт алған шетелдік жүргізушілер де бар. Атыраулық полицейлер ауа райының күрт өзгеруіне байланысты жол қозғалысының барлық қатысушыларынан қолайсыз ауа райы кезінде сақтық шараларына мұқият болу қажеттігін ескертеді. Атырауда полицейлердің қадағалауымен қар тазалау жұмыстары жалғасуда. Ауа температурасының күрт төмендеуі қалың қар көліктерінің қозғалысын қиындата түсті. Сол себепті жол қауіпсіздігін сақтау және жол көлік оқиғаларының алдын алу мақсатында Атырау қалалық полиция басқармасының патрульдік полиция қызметінің қадағалап еріп жүруімен 11 ақпан күні қала әкімдігі және мамандандырылған автоваза қызметкерлерімен бірлесіп, қала аумағында іс-шаралық автокөлік жолдарын және жаяу жүргіншілер жолдарын арнайы техникалармен және тазалық мекеме қызметкерлері тазалау жұмыстарын жүргізді. Қазіргі таңда бұл бағыттағы жұмыстар әлі де жалғасуда. Қауіпсіз жүргінші іс-шарасы. Атыраулық полицейлер оқушыларға түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Қыс айларындағы жол ережелерін қадағалау мақсатында қала аумағында қауіпсіз жүргінші іс-шарасы өткізілуде. Осы ретте Атырау қалалық полиция басқармасының ювеналды топ қызметкерлері, жалпы білім беретін орта мектеп оқушылары арасында қыс мезгіліндегі қауіпсіздік ережелерін сақтау жөнінде түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Яғни, ауа райының суық әрі тайғақ болуына байланысты, жаяу жүргіншілер бойымен, кішкентай қадамдарымен табанды нық басып жүру қажеттігін, мүмкіндігінше тайғақ жерлерді айналып өтуге, әсіресе қыста жолда мұқият өту керектігін ескертуде. Өткен аптаның жаңалықтары осындай. Сақтықта қорлық жоқ, сақтанып жүрейік. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.